дворная кислота, бұл 10 граммдық. Осыны бір жұмыртқаны пісіргенбіз, сол жұмыртқаның сарысына араластырамыз. Тек қана сарысын, ағын пайдаланбаймыз. Ағын енді жеуге болады. Дұрыс піспеген ол деме. Негізі жақсы пісу керек арасы, жұмыртқаның арасы. Міне сарысын ғана аламыз. Ағын пайдаланбаймыз. Только жұмыртқаның сарысын. Міне жақсылап пісу керек. Үгітіп қоямыз да. Осыған дорная кислотаны араластырамыз енді. Майдаладық. Осындай кішкене пакет пайдаланған дұрыс. Езіп жатырмыз. Осы жұмыртқаның сарысына енді міне борная кислотаны. Осы борная кислотаны жұмыртқаның сарысына араластырамыз. Ағын міне алып тастадық. Оны жіберсеңіз болады. Кислотаны жұмыртқаның сарысын пісірдік. Жақсылап соған араластырып жатырмыз. Денсаулыққа зиян емес. Бұны шашқаннан кейін үйден кетудің қажеті жоқ. Үйде жүре бересіз. Бірақ балалардың қолына түсіп қалмау керек. Міне осыны жақсылап езіп араластырамыз. Жақсылап араласу керек. Бұны дұрыс пайдаланбай жатқан адамдар бар. Кетіре алмай жатқандар бар. Борная кислота міндетті түрде бұл емес. Борная кислотаның түр түрі бар. Жай ақ пакеттегілері бар. Суреттері басқашалары бар. Бұл 10 граммдық, именно 10 граммға бір жұмыртқаның сарысы араласу керек. Үйдегі таракандар түк те қалмай қалады. Сіздерге результатын тағы да көрсетеміз. Араластырдық. Бәрі толық әдемі араласу керек. Баланың қолына тимеу керек. Сосын таракандар адамның жүрген жерде жүрмейді. Жаңағы кухонный шкаф біз көрмейтін жерлерде өмір сүреді. Кухонный шкафтың артында, кафелдің астында өмір сүреді. Сосын ол квартирадан квартираға вентиляционный трубалар, жаңағы су құбырының өткен трубалары арқылы квартирадан квартираға өтуі мүмкін, егер өте көбейіп кеткен жағдайда. Егер өзіңізде болып және көршіңізде де бар екенін білсеңіз, осы видеоны көршіңізге, яғни общий чат болады ғой үйдің нелерде, соларға жіберсеңіз болады. Сонда бүкіл дом тараканнан оңай құтыласыздар. Ал таракан, негізі бір таракан бір жұмыртқалағанда 30-40 жұмыртқалайды. Сонда бір таракан бір домға жеткілікті. Бір таракан жұмыртқалаған. Сосын таракан пайда болды ма, тезірек құтылудың амалын жасау керек. Міне мынандай болды. Иісі, ыңғайсыз иісі бар ішінде. Жаман иіс шығып жатыр бір түрлі. Осыларды енді ыдыс жуатын жердің астына, мойканың астына, кухонный шкафтың астына, холодильниктің артына, ванный бөлмедегі ваннаның арт жағына, және су құбыры келетін жақтарға сондай жерге қоямыз.
глютамат, кислота. Не дайындалған борная кислотаны қарапандар жүрген жерге тастаймыз. Бұлар әсіресе мынау не холодильниктің моторына тығылады. Холодильникті жылыттық, мына астыларынан шығып жатыр қазір. Жақсы түсіріп жіберсеңіз. Шағасы бір тарайқан 30-40 жұмыртқа алды. Міне осы қап қарасылардың жұмыртқалары. Осыны жеп өледі, сосын бұны жинаудың қажеті жоқ. Өйткені тығылғандары жан жақтан, егер көршінің пәтерінде болса, солар келуі мүмкін. Сосын бұл қала берген дұрыс. Және мынау мойканың астына қоямыз. Ыдыс жуатынның астына тастаймыз тағы да. Негізі перчатка кигендеріңіз дұрыс. Өйткені бұл да ол бәрібір. Барлығына. Мынандай қуыстарға жұмыртқа қалдырады. Және мына газ плитаның арт жағына тастаймыз. Мына жағына, келесі жағына. Және мына астында жүреді, біз адамдар көрмейтін жақта. Осынан тастаймыз. Сосын линолеумнің астында көбінесе линолеумнің астына тығылады. Сосын линолеумдердің астарына. Осылай жағалай сүйіп тастау керек. Одан кейін оны жинап алмайсыз. Қанша уақыт жатса да бір ай немесе одан да көп уақыт жата береді. Бұл адамға зиян емес, адам жеп болмаса болды. Осылай жауып болсаңыз, мен ешкім де көрмейді. Таракан тығылса, сол жаққа тығылады да соны жеп үйре қалады. Және мынандай ковёрлардың астыларына да сүйіп қоямыз. Және олар тарақандар кішкентай, оларға пәлен порция деген керек емес. Осында кішкентайлар болсын да. Біледі қалған жан холодильниктің астына ұстасаңыз. Мына жерде өте көп болды. Очагы осы жерде екен. Ол әрбір насекомның өзінің жүретін бір очагы болады. Бір жерде өте көбейеді. Сол жерден жан жаққа тарайды. Қалғанында бір жерге тастай саламыз. Болды. Ананың астына тастаймын ғой. Сосын ананың унитазының астына тастаймын. Енді қалғанын мынау неге мойканың астына тастаймыз. Өйткені мына трубалар арқылы көршіге өтеді. Сол көршіден сізге қарай келеді, егер көршіңізде бар болса. Өте көбейіп кеткен кезде ол міндетті түрде содан көршіңізге барып, көршіңізден сізден келіп атады. Негізі өте көп болса, негізі дезинфекция шақыру керек. Одан кейін барып қойсаңыз болады осыларды. Осылай. Мені бір жұмыртқа мен 10 грамм борная кислота осынша жерге жетті. Оны өз жері іздеп келіп жейді бұны. Сөйтіп сол жерден қатады. Және бұндай жасаған кезде үйде су ашық болмау керек. Су жабық болу керек. Су ыдыста құйылып тұрмау керек. Олар шүлдеп немесе суға шомылып содан тірі қалып қалуы мүмкін. Сол үшін су жабық болады бұл дәріні қойған кезде. Дәрі результаты бір аптаның ішінде уже белгілі болады. Бір аптаның ішінде өлбатады. Егер өлмеген жағдайда басқаша борная кислота алып, сонымен жасайсыздар. Өйткені борная кислотаның сұрағы өтіп кеткен болуы мүмкін. Лайк басып, подписка жазып кетіңіздер.
Мінекей нәтижесінде борная кислота мен жұмыртқаны араластырып қойғаннан кейін бір күннен кейінгі нәтиже тарақандарды көріп отырсыздар. Өліп жатыр. Бір нешеуі сол жаңа дегені азығын іздеп келіп, сол жерде қатады, алысқа кетпейді. Сосын үйде бұның қасында су болмау керек. Су болса, сол суды ішіп аман қалып қалуы мүмкін. Не қатып қалған, осылай қурап кетеді. Жаңа борная кислота мен жұмыртқаның сарысын араластырдық. Алдында, видеоны алдына өткізіп қарасаңыз болады. Міне, тағы да әр жерге қойғанбыз. Барлық жерде осындай таракандар өліп жатты. Қандай көп болған, негізі бір екеу көрінеді деп айтқан. Ал бірақ көп болған бір таракан 30-40 жұмыртқа қалдырады дедік. Сол жұмыртқаның результаты осы.